Жастарда әдебиетке қызықтырудың жаңа үлгісі. Алматыдағы Жамбыл атындағы кітапхана әдебиет әлемі атты орталық құрып, рухани әлем қалыптастыруды қолға алыпты. Әдебиет әлемінің тұсаукесеріне зиялы қауым өкілдері, ақындар мен жазушылар қатысты. Әдебиетке құмар жастарға ұлттық құндылықтар, салт-сана, әдет-ғұрыпты насихаттау жайында келелі әңгімелер айтылды. Қазіргі орталық одан сайын кеңейіп, ол жерде үлкен ақын жазушылармен тікелей кездесулер, сұхбаттасулар, тренингтер, мастер-класстар жүргізілетін болып отыр. Сондай мақсатпен біз ұйымдастырып жатырмыз. Бүгінгі шараға көптеген магистранттар, жоғары оқу орындарының студенттері мен колледж-лицей оқушылары қатысып отыр.